Шымкент қаласында жұмысшы мамандықтары жылы аясында еңбек өмірдің тұтқасы атты бос жұмыс орындары жәрмеңкесі ұйымдастырылды. Жәрмеңкеде 100-ден астам жұмыс беруші 2000-ға жуық бос жұмыс орнын ұсынды. Сонымен бірге еңбек мобильділік орталығы 227 мекемеден 1500-ден астам бос орынды таныстырды. Жәрмеңкеге мемлекеттік мекемелер мен индустриалды аймақ кәсіпорындары, сондай-ақ бірнеше компаниялар жәрмеңкеге қатысып бос орындарды ұсынды. Бүгін Шымкент қаласында үлкен іс-шара көрме орталығында біздің бүкіл Шымкент халқы жиналып жатыр. Себебі президентіміз ұлттық құрылтайдың отырысында осы жылды жұмысшы мамандықтар жылы деп жариялаған болатын. Соның аясында жергілікті атқарушы орган, кәсіподақтар, барлық мекемелер, жұмыс берушілер, жұмысшылардың бәрі атсалысып жұмыс жасап жатыр. Оның бірден бір үлкен несі бүгінгі көрмеде бүгін бос жұмыс орындарына орналастыру бойынша үлкен выставка өтіп жатыр. Бұл выставкада бүгінгі қарап отырсаңыз бірнеше форматта өткізіп жатыр. Бірінші кезекте жұмыспен қамту басқармасының жұмыс жоспарларымен биыл гранттар 400 МРП-дің жоғары жаңағы МРП берілген грант иелері өз жұмыстарын қойып жатыр сол қатарда. Олар алған грант, мемлекет тарапынан алған гранттың өз жұмысына жұмсалуын дәлелдеп, өз жұмыстарын көрсетіп жатыр. Ал енді мынау біздің оң жақта қатарымызда мен жаңа сөйлесіп шықтым. Бұл жерде біздегі 3 айлық оқыту, мамандық беру оқыту, тігін, шыма, басқа 3 айда оқытып, сол мамандағандар өздерінің жұмыс орындарын ашқандарын көрсетіп, бәрін көрсетіп тұр. Ал енді оң жақтағы алыстағы қанатта бұл біздің Шымкент қаласындағы бос орындарға, вакансияларға жәрмеңке ретінде өтіп жатыр. Бұл үлкен іс-шара мемлекет тарапынан. Өйткені қайда қандай жұмыс табам, қайда барам деп ойланатын болса, бүгін нақты мекеме отыр. Қандай жұмыспен, қандай айлықпен, қандай еңбек шарттарымен жұмыс алатындығын. Бұл қол жетімділіктің білдірген бір мәселесі. Бірақ бір ой бар. Негізінде жұмыс орнына жәрмеңке жариялау қаншалықты оңтайлы, болмаса кері әсерлі түрлік. Яғни бүгін мекемелерде бос орындар көп болғаны бұл не себептен? Халықтың бармауы ма, жоқ білмеуі ма? Бұның негізі түкпір неде жатыр деген сұрақ. Бүгінгі өткен шарада қанша пайыз адам орын тапты? Осыны зерделеп қарайтын болсақ, негізінде бұл оңды мәселе сияқты. Өйткені әлеуметтік желіде, газеттерде, телевидениеде жаңағы жүгіртпелер болады, осындай бос орын бар, мынандай айлықпен адам іздейміз деп. Көбінесе барсаңыз ол басқа мәселелермен, басқа компанияларын шақырумен кетіп қалады. Ал бұл жерде тікелей нақты мекемеге, нақты жұмыс орнына, нақты адамды тұрғызу. Сондықтан мынау жылдың аяғы келіп жатыр. Bir жағынан сол жұмысшы мамандықтар жылының қорытындылауы есебінде де ме деген ойда пікірде тұрмыз. Өйткені халықтың көптілігі соны дәлелдейді. Біздің Шымкент қаласы өте белсенді. Оның тұрғындары да белсенді. Қазір қарап отырсаңыз, осы жерде жаңағы бір кісілермен сөйлескен кезімізде осы шаралардың бәріне өзінің оң пікірлерін айтып жатыр. Өздерінің осыны қолдайтынын айтып жатыр. Өздерінің ұрпақ балаларымен, ата-аналарымен бірге жүріп жатыр. Яғни бұл біздің іс-шара өз нәтижесін, өз қорытындысын беріп жатыр. Сондықтан алдыңғы жылдарда бұл мәселелер болар, бұл мәселелер бұл көтеру мерекелер өтіп отыр. Бұл мереке ретінде өтіп отыр шын мәнісінде халықтың келгені. Сондықтан ойлаған мақсатымызға жетеміз. Әрбір жұмыс орнына тиянақты өз маманы барып жұмыс жасап, сол жерден өзінің кәсіби дәрежесін өсіріп, елімізге адал еңбек етіп, адал табыс тауып, адал адамдарға өсе берсін. Мен осы грант иегерімін. Осы жылы август айында алдым. 25 жылдың 2-ші потогында ұтып алдым. Тігін саласымен занимаюсь. Үйге арналған жабдықтармен көбінесе жұмыс істейміз. Барлығы перде, чехол деген сияқты. Все для дома. И қазір қасыма тағы да 2 адам алдым. Маған бұл жұмыс ұнайды. Бұл жұмыспен айналысқаныма өзім бастағанмын, өзім жалғыз. Но қазір адамдар алып, жақсы үлкейіп жатырмыз. Осы салада айналысқаныма где-то бір 2021-де бастағам, өзім жалғыз. Осы грант ұтып алған соң машинкалар алып, тағы да қосымша тігіншілер алып жалғастырып отырмын. Мен тағы да алдыңғы жоспарларым жақсы, өте көп. Қойған мақсаттарыма ақырындап жетіп келе жатырмын. Бүгін осы көрмеге келгенім, тағы да адамдармен танысып, өзімнің продукциямды көрсетіп, сөйтіп қайтайын деген. Мен бүгін бірінші рет келіп тұрмын, бір қатысуымда бірінші. Маған ұнап жатыр.
дайындалдым, қобалжыдым кішкене, но қазір бәрі жақсы. Бұл көрмеге келу себебіміз ары қарай дамуымыз келеді. Асхана ашып, біз оқып жатырық, диплом алып жатырық кейбіреуіміз. Бұл жерде манты, пілмен, қаттама, печеный, өзімнің қол өнерім бар. Кәдімгі қазақша тегемін, қазақша курткалар тігемін. Соның бәрін өзіміз тігіп шығып жатырық. Менде 6 бала бар, күмісалқы адам. Бірақ мен асхана ашқым келді. Осы қанша жылдан бері ұмтылам. Бірақ бүткіл жерді ашсаң, құжат сұрайды. Қолымнан бәрі келеді. Пілмен де келеді, манты да келеді, не де келеді. Бірақ осы 3 ай бойы оқып, осы дипломмен ары қарай жұмыс істегіміз келеді. Еңбек мобильділік орталығының директоры Бағдат Арқабаевтың айтуынша, бос жұмыс орындары жәрмеңкесі қала әкімі Ғабит Сыздықбековтың тапсырмасымен ұйымдастырылған. Ол жәрмеңкеге тек жұмыс іздеушілер мен жұмыс берушілер ғана емес, биыл қайтарымсыз мемлекеттік грант алған азаматтардың да шақырылғанын атап өтті. Шараға 60 грант иегері қатысып, өздері өндіретін өнімдерін жәрмеңкеге көпшілік назарына ұсынды. Бүгінгі біздің іс-шарамыз бос жұмыс орындары жәрмеңкесі өтіп жатыр. Бұл жәрмеңкені қала әкімінің тапсырмасымен өткізіп жатыр. Жәрмеңкеге тек қана бұл жерде бос жұмыс орындары жәрмеңкесі ғана емес, сонымен қатар осы биылғы жылы 2025 жылы қайтарымсыз мемлекеттік грант алған азаматтар шақыртылды. 60 азамат келіп, қазір бүгін қарасаңыздар, өздерінің өндіріп жатқан заттарын, шығарып жатқан заттарын көрмеге алып келді. Екінші, бізде қысқа мерзімді кәсіптік оқуды аяқтаған азаматтар бар. Біз 3 айлық курс оқытамыз, мамандық меңгеруге көмектесеміз. Сол 3 айлық курсты аяқтаған азаматтар, мына жақта қарасаңыздар, 25 азамат келді. Олар өздері кондитер курстарын оқып, әрмен қарай сол кондитерлік бойынша заттарын өндірістерін шығарып жатқандар, тігін бойынша азаматтар келіп қатысып отыр. Одан бөлек бос жұмыс орындары жәрмеңкесінде бізде қазір 100 мекеме шақыртылды бүгін. 100 мекеме шақыртылды. Жәрмеңкеде жалпы 338 мекемеден 1,5 астам бос жұмыс орындары ұсынылып отыр. Және одан қосымша бізде уақытша жұмыс орындары деген бар, субсидияланған жұмыс орындары, жастар практикасы, әлеуметтік жұмыс орындары деген, сол бойынша бізде 1000-ға жуық бос жұмыс орындары ұсынылып отыр. Бұл жәрмеңке бүгін кешке дейін өткізіледі. Бұнда жәрмеңкеміз биылдыққа әр 90-да 1 рет, 3 рет өткізілген. Осы 4-ші 90-дағы соңғы биылға жәрмеңкеміз үлкен қала деңгейіндегі өткізіліп жатқан. Қысқа мерзімді кәсіптік курс бойынша оқытамыз. 3 айлық курс тегін мемлекеттен. Бізде оқыған қыздар, қыз-келіншектердің барлықтары оқу бітірген соң тұрақты жұмыспен қамтылады. Бұл жерде повар, кондитер, көптеген мамандықтар бойынша оқиды. Оның ішінде тағы да визажист, парикмахер, бухгалтер, операторлар бар. Сол осы 3 ай оқып білімдерін алады. Мына қазір енді мынау ярмаркаға келіп, өздерінің үйренгендерін пісіріп, осында қыздар жүр. Осы жәрмеңкеге қала әкімдігінің шақыруымен келдім. Бізде енді бейбарыс жөнінде айтатын болсам, көп салалы мекеме. Соның ішінде мен бұл жерде техникалық мамандықтарды іздеуге келдім. Оның ішінде сварщик, электрик, инженер-механик, инженер-кипия және де басқа мамандықтар бар. Енді сол мамандықтарды осы жәрмеңкеде табамын деген үміттемін. Мен қазір таңда сварщик мамандығы бойынша 4-5 адамның резюмелерін алдым. Ертең хабарласып, ол кісілерді жұмысқа шақырып, сұхбаттасу өткіземін. Сонымен қоса еңбек мобильділік орталығы мен аудандық мансап орталығының қызметкерлері жәрмеңкеге келушілерге еңбек KZ порталының мүмкіндіктерін таныстырды.